Енді КМФ мобильді қосымшасында кірістер мен шығыстар есебін жүргізуді қарастыратын КМФ Финплан бөлімі ендірілді. Қосымшада бірнеше шот ашу арқылы жеке және отбасы қаржысының есебін, сонымен қатар бизнестің есебін жүргізуге болады. Мысалы, қосымшада дүкен шотын құрып, бір айдағы бюджетті жүргізуге, санаттар бойынша шығыстарды жоспарлауға болады. Егер нақты сома жоспарланған сомадан асып кетсе, ол қызыл түске боялады. Осылайша, сіз бизнестің ақша қаражатын бақылап, кірістілікті жоспарлай аласыз. КМФ Финплан бөлімінің бас мәзірінде жалпы бюджеттің шкаласы көрсетілген. Ол белгілі бір межеден асқан кезде қызыл түске боялады. Шығыстардың нақты және жоспарланған сомасын енгізіңіз. Шығыстар белгіленген шектен асқан кезде шығыстар сомасының асып кеткені туралы ескерту шығады. Егер сома алдағы күндерге жоспарланса, сіз жоспарланған операциялар туралы хабарламаны көресіз. Мұндай көмекші сізді қажетсіз шығындардан шектейді. КМФ Финплан бөлімінде статистика модулі бар. Оған өту үшін барлығын көру басыңыз. Шығыстар мен кірістерді пайыздық қатынаста бақылаңыз. Ал көрнекі диаграмма белгілі бір кезеңдегі шығындардың барлық санатын көрсетеді. Сіз мұнда қай санатта көбірек ақша жұмсағаныңызды көре аласыз. Статистика модулінің астында сіздің транзакцияларыңыздың тарихы орналасқан. Толық тізімді көру үшін барлығын көру басыңыз. Пайдаланушының профилін ашсаңыз, сіз қосымша материалдарды көресіз. Мұнда қиындықтар туындаған жағдайда сұрақтар мен жауаптар және бағдарламаны қалай пайдаланады бөлімі орналасқан. Валюта бағамы бөлімінде Ұлттық банктің бағамына байлаулы өзекті бағам көрсетіледі. Сіз үнемі нарықтағы өзгерістер туралы хабардар боласыз. Отбасының қаржылық саулығы тесті қаржылық әл-ауқаттың деңгейін бағалауға мүмкіндік береді және шығыстарды бақылауды, қаржы жинақтарын құруды және ұзақ мерзімге жоспарлауды қосқанда, қаржылық жағдайыңызды жақсарту бойынша ұсыныстар береді. Қаржылық сауаттылықты арттырамыз бөлімінде бюджетті тиімді жүргізу бойынша пайдалы материалдар, сабақтар және кеңестер берілген. Сіздің даму жоспарыңыз КМФ демеу өткізетін бизнес тренингтерге тіркелуге өтінім беру мүмкіндігін береді. КМФ Финпланда кірістер мен шығыстар есебін жүргізіңіз, құнды кеңестер алыңыз және КМФ пен КМФ демеумен бірге қаржылай сауатты болыңыз. Бизнесті дамытуда және алға жылжытуда сіздің сенімді көмекшіңіз.